Целый алтын бойы видео шыққан жоқ. Оның да өзінің себептері бар. Біріншіден мен ауырып қалдым. Бір екі күндей жаттым. Вообще компьютерге отыра алмай қалдым. Одан кейін менің туған күнім болғаннан кейін құттықтап қойсаңыздар болады. Екі күн тағы да демалдым. Потом содан кейін жаймен видеоға отырып, потом оны монтаждап жүргенде уже 6 күн өтіп кетті. Міне, осы видеоны өздерің көріпсіңдер. Енді осыдан кейін мен 3 күннен кейін Құдай қаласа тағы да бір әдемі контент шығарып, стримдерді көп жасайтын боламын. Өзім біліп жүрмін, я көп демалып қойғанымды, бұйырса бәрін сықитатын боламыз. Қазір 2 минуттық реклама болады. Если көргілеріңіз келмесе, сразу өткізіп жіберіңізді, видеоны жалғастыра берсеңіздер болады. Осы видеомыздың спонсорымен таныстырғым келіп отыр. Ол, конечно же, RustChance деген сайт. Бұл жақта сіздер деген тек қана Rust-тың заттарын ұтып ала аласыздар. Қазір оларда әдемі обновление шықты. Бұның барлығын өздеріңіз кіріп, оқып, түсіне берсеңіздер болады. Мен сіздерге тек просто қысқаша түсіндіргім келіп отыр. Менің атымнан сіздерге әдемі подарок бар. Промокод. Оны Varkey деп үй сұғу жерге терсеңіздер, сіздерге деген 0,50 цент бонус берілетін болады. Сол кезде өздеріңіздің заттарыңызды ала аласыздар. Бұл жақтың техподдержкасы 24 сағат жасайтын болады. Сіздер деген любой сұрақ қойсаңыздар, любой сұрағыңызға жауап беріп, барлығын қарастырып отыратын болады. Бұл жерде сіздер если скиндеріңізді ұтқаннан кейін шығара алмай қалсаңыздар, конечно же, техподдержкаға жазсаңыздар болады. Міне, служба поддержки дегенге жазасыздар, создать запрос дегенмен жібересіздер. Так, енді ойынына келетін болсақ, міне, мына жақтарда деген высокая ставка и низкая ставка деген бар екен. Мен уже высокая ставкаға өзімнің 5 долларымды тіктім. Ойлап барыңдаршы, менде қазір 8% ұтуыма болады. Кім ұтып кетті екен? Так. Мына бала ұтып кетті, міне осы бала ұтып кетті. Ставканың барлығын ұтып кетті. Мен деген мына жақта деген аз болғаннан кейін мына жерде өздерің көріп тұрғандарыңыздай көптеген адамдар уже нормально так тиіннен тігіп тастап тұр. 5 доллар тіккен адам тігіп тұр, прикиньте. Жақсы, ондай болатын болса мына балансқа біз деген қазір мына жерден краш или рулетка екеуінің біреуін ойнап көрейік, ұталымыз екен көреміз. Мен онды осыны көп кеттіккім келіп отыр, давайте 10 долларды көп кетігеміз. Ал давай, көктен бер жер. Ай, хорош, просто 10 тігіп 20-сын шығару алғансың ғой, прикиньте, просто идеально. Міне, маған қазір зат келіп тұр, приложение келіп тұр, ответить басамыз. Ой, хорош, міне екі дәл жағы скиндерді маған қазір стимге обмен жіберіп тұр. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай барлығы честно, мен қазір инвентарьдан көрсетемін сендерге. Міне, менде инвентарьда деген өзімнің скиндерім и мына новый скиндер. Міне 1001 теңге тұрады, а мынау 2300 теңге тұрады. Менің ойымша просто идеально. Смело кіріп ойнай берсеңдер болады сендерде. Серверге кіргеннен бомба жол жүрген кездер. А чё за бесплатный коптер? Нормально. Ішінде топливо жоқ ау, а? 5 сағат. Бесплатный 250 скраб. А что за домик, е-мое? Ана жерде ящиктер тұр. Ана ящиктердің ішінде бар, бірдеңе болу керек бар, 100%. Бірақ білмей тұрмын енді, қалай не істесем болады екен. Мына стенкілерді долбить етіп тастауға болады. Потологын долбить етіп тастасам болады екен ғой мен деген. Бұл жерге бұйырса қайтып келеміз. Ресурс көп екенінде болса базара нет. Мына жақта үш ящик бар ғой. Осындай полный неудачадан кейін барлығын қайтып бастадым да, жаймен жолды фармить етіп, компоненттер фармить етіп, оның барлығын переработка лақтырып, жаймен скраппен ресурс жинап, манағы өлген жеріме қайтып келдім. Как раз анау ештеңені лутать етпепті. Өзіме керек заттарымды алып алдым да, жақын жерге бір үй құрастырып тастадым. Мен тек қана ағаш үй құрастыратын болғаннан кейін маған бір топор керек и ағаш фармить ету керек. Как раз мына үйдің ішін патологын долбить етіп тастап, ішінен мүмкін оружие түсіп қалар деп ойладым.
Если что, бізді деген тек қана ағаштан жасалған үй болады. И оны ешқандай дамытпайтын боламыз енді тасқа. Көрегенде, если бізді кәм рейдет бетей ма кен, рейдет бетпей ма кен сразу же, да? Ол жағын көретін боламыз қазір. Негізінде мынандай қылып ағаштан бірінші рет үй құрастырып отым. Как будто сені бір йокаймен рейдетіп кететін сияқты. Бірақ сонда да ешқандай да тас қолданбай, ешқандай да металл қолданбай, тек қана ағаш үйді құрастырып, соның ішінде тұрам деп шештім. Үйіміздің қасында бір аттауым болды, және соны тонақпай тұру керек. Ұмытып кетіппін ғой. Ойнап жүрген серверлердің бірі, конечно же, Fury. Ол жақта бұйырса 4-ші күн вайп болады. Тезірек кіріп өзіңнің жаңадан өміріңді бастасаң болады. И саған промокодта дая тоже дайын тұр. Серверлердің IP барлығы описанияда. Кіріп қарай бер. В общем, чисто бомждың үйі болады ғой. Үйіміздің қасында раттауым бар еді, соған барып қайтайық. Так, ящиктердің бәрі тұр. Идеально, идеально, идеально. Бізге скраб керек емес, негізінде бар ғой. Раттауынан бізге синий гарчик керек. И потом синий гарчикімен жаймен аэропортқа барамыз ғой. Ашыл, ашыл. Енді қарап шығайық. Ох, баяу ящик. Ну, нормально, нормально. Нам снутать чурик. Туф, один мы питкин снова, ё-моё. Ё-моё, мат, турмане. Не, хаз на туре вору болтовками. Снутать эти кизгинчок, мам, бро. Так, давайте, он дает вот, он был собран чивир с такой жюрик, да? Изучательный солжа сехта, жеймин. Бар, да, эти бардингелер изучать стол с ахалай вот таким. Так, азмазат полсода изучать стол, так было доса. На коптердің ішінде деген 1900 бірдеңе. В общем, былай, мына үй бар ғой, осының мынау походу бір кибитке бірдеңе 100%. И мына жақта бір лестница бар міне. Мен если мына потологын далбетеп тастасам, копьемен, мына іш жағын, бұйырса мен ішіне қарата түсе аламын ғой. Көрейік. Ё-моё, топсетпен бірі өтіп кетті. Тұқпалған жар деген ойдамын енді, ё-моё. Топсет киіп алған, калаш алып алған кілең қатайып жүр, натуре бар ғой. Так, рейлі? Калаш сатам дейді тікайынға, прикиньте. Қазы күте тұр, братишка. Ухухухухух. 276 тканинга, прикиньте, калаш обменять толкан, сука. Ема, база жоқ, как раз фонарик бар, да? И еще разряд системс. 26 разрывной мембер жүрген бол, прикиньте. Ё-моё, на үйді мені, на үйімді рейдет кетпей тұрғанда бар ғой, давайте. Сразу дәл қазір изучать солайшы, нан барлығын. Так, неше қып қалған қарау жүрек. 83 қып қалыпты. Мәссаған. Ана үйге рейд кетіп ата, прикиньте, дәл көз алдымды ракетамен мамалатып ата біреу келіп. Опа. Ана рейд жасап атыр, и еще менде мына жақта фундаментін тіріп тастаған соң, то есть потологын. Так. Оооо, міне, осы сат қой маған керегі. Маған керегі осы ғой міне. Любой бір оружие и берданка. И бобовка бар еще. Мына жақта пятерка бар шығар. Уф. Просто идеально ғой. На оружияларды қолдану керек. Ол үшін мына жақын жерде рейд жасап жатқан адамға антирейд жасап көру керек. Как раз менде магазинде баланс болды. Соған мен бетонға 100 сатып алдым да, сонымен жаймен антирейд жасап көрейін дедім. Менде тек бір шанс болды тек. Анау мен ракетамен өлтіреді, или мен оны өлтіртсем. Мына есіктің бәрін тескен болып тұр ғой. Чё? А, застроился еще? Не? Қалай застроить істеді ол деген? Версак, анау мынаулар тұр. Или потолоктан рейдит макен, а? Дима, неше кетіп берді манаған мен? Мынау походу антирейдер мынау. Мынау антирейдер болу керек. Жоқ, анау застроить етіп алатындай возможность жоқ, ода редблок болды. Ол қалай ана жерге нелер қойып тастаған? Или до конца рейдит алмады ма екен, заты бітіп қалды ма екен? Мана, мен өлтіріп тастаған адам. Маған трейд лақтырып отыр, прикиньте.
жаңа мені Томигами өлтіріп саған адам трейд лақтырды, жаңа менен алған заттардың барлығын беріп саған ғо. Жақсы, бізге антирейд бұйырмаған сияқты, поэтому давайте бетек коптеріміз сауда, коптеріміз барда, карчиклеріміздің барлығын алайықта жаймен, космодром, аэропорттар, анау-мынау заттардың барлығын жаймен-жаймен лутать етіп шайық. О, мына жерге жаймен қонсам лутать етіп алады екенмін ғой. Асықпай, безопасно қонайық. Оп, идеально. Как раз компоненттер. ПВО жар жүрмесе олар, или алдымнан танк шығып қалмаса олар. Ажа, танк жоқ екен. Коптерді тық бетеміз. Так, фьюз тұғамыз, найс. Қызылгарчықы қосы жереміз дайында. Шүк ташамыз. Так, ал немен қуантасың ал. Немен қуантасың бір оружие версең. Тағы да бір. Бізде бір нормальный так оружиялар бар уже, но бірақта сонда да керек. Базара нет оружия. О, мынау деген просто самый лучший. О, ежі. Ну, то броня, негізінде нормально. Угу. Так, на жақта бір боевой ящиктер болатын. Так, ондай болатын болса, біз космодромды тонап болдық. И коптерімізге отырайық та жаймен. Фокус болып кетейік на жерден. Просто космодромнан шыға алмай алғансың ғой, ой-ой, ешқандай да есік ашылмайды. Ой-ой, танкын жарып сат прикинь. А менде миллион компонент. Мхм, мынандай расценде мен өлтіре алмаймын, бәрі бұны. Ол маның ішінде отқанда шығар. Но бірақ та крисовать етіп, жәмен бірдеңе қылып өлтіріп көруге болады. Пока мен кетем дегенше неқта тағы да бір ящиктер спаунчислеген ғой. О, бензопила как раз. Ағаш фармить етуге маған. Рисковать етсем бакен, рисковать етпей қойсам бакен, а? Мәс, саған сервер будет перезагружен. Так, менде бар ғой, идея бар. Мендека идея бар. Бетеміз. 300 секунд танка сервер перезагружка жасайды. Дұрыс па? Мынау танкы жарып жатқан адам. Мынау 300 секундқа дейін өшіп қалмаса, если бұл левать етіп кетеді. Если бұның компьютер ондай қатты зат болмаса, жесткий болмаса, мен тез кірем анадан. И сол кезде анау ұйықтап отқан кезде өлтіріп тастасам болады. Давайте на мужика. О, найс. Идеально просто. Анау танкын лутать етті ма кен? Лутать еткен жоқ па кен? Сол қызық болып отыр. Мына қазы кен маған атпаса олар енді. А. Чего? Фокус. Фокус. Ема, бірақ коптерім қалпайды ана жақта да, но бірақта. Йо-май, анасында танкын жұртта кетіп қалған ба? Кәз қайтадан кіреміз серверге. Біздің жесткий мощнигам. Үйіміз тұрып айтыр да. Ооо. Ема, мен ана жерде не алдым екен? Опана. МВКС 4-ю. Анақта біру рейд жасап жатыр еще. Топ сеттер бар ана жақта. ЛР бар. Ну, нормально так заталып кеттім, ана ящиктің ішінен бар ғой. Тезірек көтеріліп кету үшін обязательно антирейдке көп бару керек. Жақын жерде біреу сешкамен, ракетамен рейд жасап жатыр. Соған барып патенш дедім. Так, әне көріп тұрып қодырсыз ба, ана жақтағы. Опана. Ішінен жарып жатыр ғой деймін уже. Ішіне кірген сияқты ғой, менің ойымша бар ғой анау деген. Найс, сыртынан жарып жатыр екен. Қат жақында болмайды маған. Мына өз өзін жарып алыпты. Мына орта жақтарда жүр ол. Кішкене қимылдасын. Біз бұндай заттардан қайтпаймыз ғой. Қайтадан қолыма оружие алдым да, тағы да өзімді сынап көрейіншіден. Енді осы да бірдеңе алып кету керек маған. О, алдымда мен бір адам кетіп бара жатыр. Топ сетпен. Мынау мен көріп қалды, походу. Иә, мен көріп қалды. Ларкамен жүр ғой. Все, натуре. Но басқа адам ғой. 8x болтовка, да? Окей. Мына жақта деген пулеметпен адамдар жүр. Походу мен пуликті көрдім. Иә, көріп тұрмын.
Кем ана оқтаған шығарды ойласам, тағы да барғансың ғой. Жүзі миллион тұрып жатыр. Так, бізде M39 бар. И потом, ана жақта деген жаңағы абып мен тұрған адам болды. Ана жерде ат бар. Опа, ана жерде күш жатыр ғой. Ё-ма-ё, пулемет. Ананың қолында АВП бар. Че? What? Кет жоқ бол, екі пулемет. Так, хом жасаймыз. Кейін аламыз, кейін аламыз. Ананың бәрін лутать етіп кетеміз. Топ сет, анау мынау. Найс. Осынайт, осынайт, найс выигрыш деп осынайт міне. Ема, ана жерде. Ана қазды өлтіріп саған екен ғой жаңағы мен атқан адамды. Йо-майо, екі пулемет. Прикиньте, ағаш үйдің ішінде екі пулемет. Өзімнің жоғалтқан автоматтарымнан екі есе көтеріп алдым. Пулемет, калаш, анау мынау, іші мылтықтар көп болды. Конечно же, оның барлығын зря терять етпен деп манаға рейдеткен жерге қайтадан бардым. Как раз сол жақта адамдар атысып отырды и манаға рейдет отқан үйді қарап кетейін дедім. Ой, шакна тут. О, ана жерде екі труп жатыр. Біреу антират, сыртында антират жатыр. Блин, анау застройка жетіп отыр. Қалай үйсіз өліп қалған? Қалай екен арттан өлтіріп кеткен? Нормально? Фокус қона туре. Ағаш үймен кәдімгідей жұмыска көтеріліп кеткенсің ғой, просто жұмыска, да, ежі. Манандай атыс антирейттен кейін менде деген үйде 100 000-ның үстінде франк металла жиналып қалған. Мен оны ешқайсысын қолданбайтын болғаннан кейін бандит кемптен жаймен скрапқа ауыстырып алайын дедім. Ол жаққа жаймен кішкентай кебетке салу керек хоммен былай-былай тп жасау үшін. Барлығы безопасны болу үшін. Сетхом екі қойылды. Берсе қазір бүкіл металымызды алып келеміз да, осы жаққа сетхом жасаймыз да. Жәймен металл закопать етеміз. То есть скрап закопать етеміз осы жақтан. В общем, менде қазір данный момент просто жестко лагать етіп отыр мына сервер ұр ғой. Мәссана, пинг тараңдар. 2601 пинг. Бізге сірә металл керек емес қой. Самый главный бізге деген изучениеге. Скрап керек, талпа. Мана сатып алған миллиондаған скраптармен енді үйдегі керек заттардың барлығын изучать ету керек. Так, нормально. Неше строчка изучения шықты сонда? Үш. Полный үш строчка изучения ғой, прикиньте. Смело келесі вайпқа жететін болды. Барлық затымды изучать еттім. Енді обязательно басқа жерге көшу керек болды маған. Неге десеңіздер, мана мен бірталай адамдармен атысқаннан кейін олар менің үйімді тауып алатын еді. Бір ағаш үйдің ішінде тұрамын. Бір сешка или бір сачельге кетіп қаламын. Поэтому басқа жерге көшейін деп шештім. Как раз бір островтың ішінде бір көптеген рейд ететін үйлер болды. Сол жаққа жаймен тұрайын дедім. Асықпай соларды рейд етіп бастаймын жаймен. И бірінші үйімді салып алдым да жаймен сосын хом мен ресурстарымды тасыдым. Так, енді лутовойымыз кеңдеу болады. Мына жақтарда бізде қазір мынандай стойкілер болатын болады. Бұйырса, чтобы мыналардың бәрін сықит қою үшін. Все идеально. И мынаның бәріне бұйырса есік қоятын боламыз. Так, біздің скромненький ағаш үйіміз бітті. Бұйырса, мынаның үстін бар ғой да, затпен қаптасам ба кейін деп ойлап отырмын. Қапталдарым немеді ағаш стенкімен. Бірақ ол деген көзге қатты түсетін сияқты, менің ойымша бар ғой. Поэтому пока что тиіспей қоямын ғой деп ойлап отырмын. Енді ана үйден деген жаймен заттар тасу керек. И үйдің бәріне есік қойып шығу керек, сосын үйді чуть-чуть тағы да бір үлкейтіп алу керек. Менің ойымша бұл үйімізді рейдетіп кетпейді деген ойдамын енді. Поэтому давайте енді смело кит фюри алайық. Оо, шкафымыздың ішінде металды тек керек заттарға қолданатын боламыз. Көбінесе бізді чисто ағашпен қолданатын боламыз көп затты. Оларға да крафтқа керек заттар ғой, типа көп заттардың. Енді мына жақта менде компоненттер тұрады ғой, бұйырса мынаның ішіне жаймен компоненттерді саламыз. Көрейік енді біздің үйіміз чисто ағашпен видеомыздың соңына дейін тұра ма екен, тұрмай ма екен. Бізге үшінші верстак керек. Опана, үшінші верстак. Еще пулемет бар. Бізде үйде деген тағы да пулемет болды, білесіңдер ма? Бізде деген сонда үш пулемет болатын болады, бұйырса үшеу. Ойлап қараңдар, үш пулемет.
үйімді реттестіріп, ана үйдегі қалған заттардың барлығын тасып отқан кезде, үйімнің қасында біреу сәтшелмен рейдетіп отыр. Конечно же, антирейд жасау керек. Мынандай ағаш үйдің ішіне пулеметпен шығып баратыр дейсің ғой антирейдке, да? Опа, ана жерде бір МВК тұр екен, біреудің бункері емес пе екен, но? Ішінде миллиондаған ресурс бар. Ты что, попутал, что ли, вообще? Қолында бір оружие бар ананы. Все, братишка. О-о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 . Қай жерді рейдетіп отыр едің? Так, неше қып салған ананы. Окей, я понял. До конца рейдетіп ұстауға қарсы емеспін негізінде. Но бірақ сенің жақын жерде тұратын бір бәле сыңау деймін походу, да, соған қарағанда. Так, лута ойына кірсек вообще идеально болады. Так. Вообще металл қолданбаймыз. Поэтому ағашпен саламыз бәрін. Идеально. Идеально, идеально, идеально. Опа, оно компоненттерінің бәрін алып. О, 12000 сера. Но походу. О, на 500 так на уранды тастап кетеміз. Но бірдеңе алып қашып кетіп жетсіздеу деймін, по-моему, бар ғой. О, сапля, ой, сау олшы, ё-моё. Бір антирейттен, прикиньте. Мынандай ресурс имидж етіп қалғансың ғой. Біздің ағаш жерде тұратынымызды білдіртпеу керек. Бізде қазір 20 сачел бар. Найс, бабовки изучена, менде бір сачелді изучать етіп алсам болады. Так, 23 сишка. Ананың ішінде тағы біреуі бар, сонымен бізде 24 сишка болды. 24 сишкаге мен кәм нормально так үйді рейдетіп соңыма болады. Просто на изи. Ана жақтағы бір үй бар, сонымен қарақ пәтенші. Менің ойымша осы үйде деген нормальный так лут болуы мүмкін, бірақ та ана жақта бір кебетке тұрған сияқты, менің ойымша бар ғой. Опасно, опасно, опасно. Так, уже гниет, я походу мына үйді рейдетіп тастаған. Әртүрлі лестницалар тұр, мына жерде бірақ кебеткілер тұр, мына үйдің зат екен. Осы үйлерді жаймен қарап кету керек. Странный кебеткілер тұр, мына жерде мына жақта бір типа клановый үй сияқты бір үй тұр екен. Бомж үйлер көп сияқты, менің ойымша. Но вообще не гниет. Мына үйді рейдетіп тастасам ба екен, а? Наған смело подверем кетсем болады сишкалермен. Мынада ондай қатты не жоқ сияқты. Или қапталшықтен осы жерден екі сишка лақтырсам, полный кебеттің бәрін құртып шығып, содан кейін бір жаймен үлкен үйлерге көшу керек болып тұр ғой. Ойда емес, бірақ сонда да рейд етіп керек. Найс. Оху. Сразу шкафтан шыққан соң ғой. Найс. 4200. О, бур. Біз чисто лутау ойынан шықтық қой, ондай болатын болса да, дұрыс па? На екі. Так, мына кебеткіні рейдетіп тастайық енді. Бірақ мына кебеттің ішінде не бар деп ойлайсыңдар, а? Одан да сишканы құртқаннан гөрі бар ғой да. Ана МВК-ны рейдетейікші бар. Ал көрейік не де болса. Осы жағынан жарайын. 8 сишкамен. Мен бір рет өйтіп не тауып алып едім. Жесткий ресурс бункер. Мынада да сондай болып қалатын шығар деген ойдамын енді ал. Ішінен тәжім шықпай қалса обидно болады енді. Опана. Шкаф ашық па? Ох! Ема, үшінші верстакпен. Мың скраб. Найс. Так. Сказал же, пацаны, базука. Найс, спальник. Веревка миллион. Е-мое, самый жесткий окуп под этому, но ты. И нам наезжен шахт Аманцов и говорик. О май гид. Не зря, не зря жардом просто ворву. Самый окупный рейд под этому, но ты. Так, бізге деген уголь керек срочно прям. Сералардың барлығын осы жерге жинақ қояйыншы мен. Мына скраптарды алып тастайық одан да. Ема, неше топливо менде деген? 40000 топливо? Құдай сақтасын. Қазір данный момент бар ғой, патрульный жүр деп қазір заттан шығарып тұр үстіндегі менюден. Біз жаққа қарата келіп қалуы мүмкін бар ғой патруль. Патрульдің дауысын естіп жатырмын мен. Маған патрульниді сбивать ету керек. Менде редблок тым құрастыра алмаймын мен қазір данный момент. Мен түсіндім қай жақтан құлататынымды қазір оны. Ана жерде бір үй бар еді, металдан жасалған. Сол жаққа қарата агрессия тауып керек мынаны.
Опа. А жақта біреу кетіп отыр вертолет қазір дан момент. Ма өзіме агрить ету керек мына вертолетті. О, все болды. Екі попадание бердім. Міне, дәл осы моментте көріп тұрсыңдар. Мен анаған атып отырмын. Ешқандай да попадание барып атқан жоқ. Не үшін деп сұрайтын шығарсыңдар. Менде деген жестко пинг көтеріліп, мананда 2000-4000 үстінде болғандықтан, менде жестко лаги болды. И поэтому бұл патрульнеге ешқандай да урон батқан жоқ. Алдың уақытта көресіңдер енді. Құлаттым ба, құлатқан жоқпын ба? Ойбай, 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 ойбай. Жесткий залп кетті просто, просто жесткий. Ойбай, ойбай. Ана, өртеніп отырмын мен. Жаман өртеніп отырмын. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Е-мое, мынау құламайтын патруль екен. Мен оғым вообще тимей отыр ау деймін, мына лагерьдің кесірінен бар ғой. Дәл алдымда жарылған ғой. Мен өртеніп өлдім. Походу маған мына патрульден бұйырмайын деп тұр ғой. Патрульне кетіп қалды. Жетіспей алдым. Так, мына затты бүйтіп суға қоятын зат шығар мүмкін. Оо. Судың үстіне қояды екенсің да? И? Қалай управлять етеді бұны? Бұны управлять ету үшін бір андай қолға ұстайтын зат керек па? Дұрыс па? Оны деген қазір мына жақтан скрабқа сатып алмақ шығар мүмкін. О, ассалаумағалейкум. Здрасте, здрасте. Менде что-то лагать етіп кетті, кішкене күте тұрыңыз. Мынандай зат. Мә, саған өлең бар, прикиньте. Атмосферный дейсің ғой үшін. Так, мына жерде не сатылады екен? Походу бір лодка сатылады ау деймін мына жерде бар ғой. Маған деген ана жаңағы затқа бүйтіп итеретін зат керек қой. Я хочу привезти лодку. Я не просто, блин, есть что-нибудь на. О, мне, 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 мне назад ко. Пускай керегі. Блин, все продано, дейді, прикиньте. Весло керек не бізге, весло деген зат. Бұл назадсыз біз деген типа зат жасай алмаймыз жаңағыдай, судың үстінен жүзе алмаймыз. Мына жақта все продано дейді. Топовый лодка сатып алып, жеме нефтеушкаға барайын жатқан кезде қапталдан жап жаңа карга шығып жатыр екен. Карга барып қайту керек. Екінші крейт ашты. Оу, сишка, ё-моё. Бірінші щенок чинк. Та, екінші крейт тоже. Үшінші крейт шықты жауап жаңа көз алдымда. Так, ол қайда шықты екен? По-моему, осы қатардан шықты міне. А, міне тұрған. Ах, так. Бізде болтовка, да? Жақсы спас керек емес. Тағы спас берген ғой. Маска. Қаландар мусор. Тағы болтовка. Так, лазерді өзіне тағып қоямыз. Е, мынандай үйді рейдетпейді ау деп ойлап қоямын өзімде. Ресурс енді базар жоқ екен, не де болса біздің үйде. Так, в общем, бүйтеміз қазір. Мына жақтан деген коптер алайық. Кішкентай коптер и потом жаңағы затталу керек обязательно. Ё-моё. Мына жаққа диспаунч етіп кетейін. Өмір ғой. Өмір ғой, өмір. Так, мәс саған бір сатылғанда 6 штугын сатыла ма? Ё-майо, рели? Здравствуйте, здравствуйте, дайте мне коптер. Мини-коптер, әрине. Е, кеттік енді үй жағымызға. Так, бізге не керек? Бізге деген, походу, чисті руданы керек, да, бізге, да? Руданы кына, бізге деген, так, сарыдан и көктен. О, бізде көк аз екен ғой. Көк аз екен бізде, прикиньте. Надайдан түстікші, давайте. Все, смешать стегал, кетті.
Если че, менде мына жақта деген қазір чистый чайдың да несі бар. Менде қазір кит бар. Соны алсам да болады. Так, бізге мына жақта деревянікі, и потом жажда. И мыналар деген уже 60% прикиньте, 60% кам көбейтет. И сосын бізде деген зат бар. ХП-ның чайы бар. Максимальный один, походу, но, да? Макс здоровья, бізде деген сонда неше хп болады? 114. Бізде, походу, 120 хп болу керек, Надан, алтау жасал. Идеально. Так, на жерде, о, 8 деуэра, бір нормальный үй белгілік бет едім жаңа. На жерде де бір ветряк пен үй тұр, прикиньте. Мен на үй ғым. МВК-сы мен, да, хапталы. Походу, соған қарағанда, МВК уже лутовой болу мүмкін. Ё-моё. Уже біру менен бұрын рейдетіп кетті МВК-дан. Мына ветряк пен тұрған үй көріп кетейікші онда. О, мынау онлайн, прикиньте. Аэродроп шақырып отыр. Мәссаған. Турелдер бар. О, нормально так выживание кетіп отыр ғой, бұл болады деген. Так. Металдан жасалған нормальный үй екен. Подберем кетіп қалуға болады, бұған смело сишкілермен. О, минимум бір. Еще есік бар ғой бұда деген. О, мына жерде де бір гигант тұр екен. Лестницалар қойылған. Рейдетілген жоқ па екен. Металдары, тасы, ешқандай жер гнивать етіп тұрған жоқ. Походу офлайн болу керек бұл деген бар ғой. Если че бұны да рейдетіп сай ма деп ойлап отырмын. Маған деген ресурсым жету керек менде деген. Так. Бір есік. Серьезно? Мен мынаған деген жестко дайындалып жүрсем. Үшінші бір сагмен. Так. Ағаш есік қоямыз әрине. Все идеально. Енді мынаның барлығын сындырып шығу керек дейсіңдер ғой, да? Енді мусор, если честно. Но бірақ енді бір есік бар деп ойламаппын, шыны керек бұда деген. Оооо. Не деген лут мынау деген. Походу мынау кенкі мен нені строитель болған ау деймін кезінде бала. Мәші саған зат мынау. Түріл ғойын. Емай, мынаның есігі қайда сонда? Осында полностью засор жетіп саған болып тұр ғой онда үйінде. Без есік. Емай. Мына бәлені рейдету енді қиындау болатын сияқты ғой, менің ойымша бар ғой. Даже ресурсым жетпей қалады да шығар. Бір бірәшкінің үйін тапты ғой деймін, походу бар ғой бірәшкінің. Бәне мә. Мынада буфер, прикиньте. Так, менің ойымша лутовой, но бірақ мына жерден шығу қиындау болады ғой менде деген. Лестница жоқ. Үйден барып лестница алып келейін мен одан да. Опа. Оп. Так, мына үйде ресурс бар сияқты че-то. О, граниктің оқтары. Е-мое, как раз рейдке керек оқтар ғой мынау деген. Ну, нормально. Өзімнің островымдағы кішкентай кебеткелердің барлығын рейдетіп тастадым. Енді тек ана үлкен үй қалып тұр. И одан басқа да үйлер іздеп қайтайыншы дедім коптермен. Но бірақ жарты жолда коптерімді жарып алдым. И одан кейін басқа да үйлерді іздеуге вообще желание болған жоқ. И сосын жесткі манағы үйге дайындалдым. Сишка и ракета. Заттардың барлығын скрафт етіп, и турелмен асықпай дұрыстап рейдетейінші дедім. Так, ойлап отырмын енді мынаның қай жерінен рейдетсем болады екен. Надо дейді 4 этаж, да? И именно осы жерін МВК қылып саған ол. Походу осыған жақын ау деймін. Несі да? И бұда деген 4 потолок металл болатын болса, біз деген смело осы орта жақтарынан жаймен үстінен рейдетіп соңымызға болады негізінде. Енді мына қапталдан кетсем ба екен, а? Осы жерге обязательно бізге турель керек. Бұл видеодағы ең соңғы рейд болғандықтан жақсылап дайындалдым. Екі турель қойдым, біреудің ішіне болтовка мен біреудің ішіне калаш. И көптеген ракета мен көптеген сишкалар алып кеттім. Оның ракетаның көбісімен көмектесетін маған қазір біреу чаттағы біреу монетаға ракета ауыстырып аламыз. Ал давай ал. Вау. 42 ракета. О, thank you, man. Так, мыналармен енді рейдетеміз. Так, бірінші онда бетекші. Бірінші ракетамен тесіп шығайық. И потом сондан кейін ары қарай сишкамен кіремін жаймен. Менің ойымша сол жақсы идея сияқты.
Так, турелдеріміз қосылды. Кеттік на туре. Так, бір жағы МВК олатын болса, ар жағында металл олатын болса, осыдан тіпті кетесе берік ракетамен. Сплэшпен пока что на треугольник тиспесек, аргарай, если чё, немен кетеміз сишкамен. Так, о, МВК. Окей, окей. МВК аржағы лут болу мүмкін осыдан кейін. Мхм, тағы да МВК. Так, надан былай МВК. Ішке қарата кете берек онда. Йо-майо, мен мынаған деген миллиондаған ресурс дайындап жүрсем. Чё за изи юбнау дегене? Йо-майо, манадан керек угілдер қомнау деген. Әдей сатып алып жүрім қой мен мынаған деген бар о. Йо-майо, неде олса бай бала кенсің. Бай бала кенсің, да тау ішіне деген ресурстарын өзінің қалтасын сау алған қо. Йо-майо, 28 ракета плюс натуре. 254 разрывной как раз. 6 скоростной ракета. Хе-хе. Но бірақ сера жағынан ондай қатты емес екенсің, но бірақ та қалған ресурстардың бәрі бар екен. Балаға төрелетті ау деймін походу. Ей, жат. Көкіңмен асқың келе ма, нең көкіңмен? Жәттей, натуре өрріт. Маған антирет жасағы сөйледе, бретешка. Мұна едегі ресурстарды өзімнің үйіме негізінде шыны керек сиғыз алмайым мен. Мұна жақта деген слишком ресурс көп бар о, просто. Мұнан қараңдар, на ящиктен ішін қараңдар. Мұнаның барлығын мен өзімнің ағаш үйіме тасып, поэтому мына жерді застройщ етпесайым мен деген қазір. Сосын асықпай жүріп тасыйымыз ғо. Ато деген полибому қазір турелді байтет күріп кетеді тап маларын деген. Так, енді МВК-ны қолдану атырым енді. Но бірақ безопасыңыз үшін. Әрине. Міне дәл осылай видеомыздың соңына келдік. Соңғы рейтіміз мен өмші самый окупной болған сияқты. Алдындағысы Серамен, мұнада деген көптеген мылтықтар болды. И компоненттер. Конечно же, сендерге ұнаса өздерің лайктарыңыз ұмытпаңыздар. Каналға жазылуды да тоже. И келесі видеода осындай ағаш үйден чисто үлкен клановый үй салатын шығармын деп ойлап отырмын. Мынандай контент сендерге ұнаған шығар. Бұйырса, көп ұзамай шығады видео.